Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Мен Қарағанды техникалық университетінің дене тәрбие кафедрасының оқытушысы Мадяров Медет Фадылаевич. Біз қазір техникалық университеттің спорт кешенінде орналасып тұрмыз. Әлемде жүріп жатқан пандемияға байланысты қашықтан оқыту бағдарламасы бойынша жеңіл атлетика пәніне арналған кезекті видео таспамызды дайындау үстіндеміз. Сабағымыздың тақырыбы кросс дайындығы. Сабағымыздың мақсаты оқушылардың қозғалтқыш қабілеттерін және дағдыларын дамыту және жетілдіру. Сабағымыздың міндеті кросс дайындығындағы қысқа және орта қашықтықтарға студенттерді дайындау, олардың төзімділігін арттыру және де салауаттық өмір салтын насихаттау. Құрметті студенттер, мына жерде созылмалы жаттығулар жасаймыз қазір. Кішкене қойып алайын. Созылмалы жаттығулар жеңіл атлетикадағы ең қажетті деген созылмалы жаттығуларды көрсетіп жүрген. Әдеттегідей созылмалы жаттығулар жоғарыдан төмен қарай жасалынады. Бұл жерде жоғарыдан төмен қарай дегеніміз бастан аяққа дейін деген сөз. Ал енді бастайық. Бастапқы қалып, аяқ иық мөлшерінде, екі қол белде, басты төменге бір түсіреміз, артқа шалқайтамыз, солға бұрамыз, оңға бұрамыз. 4 рет сан бойынша жалма кезек жасаймыз. Бастап қалып қабылдаймыз, жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жаттығуды аяқтаймыз. Келесі жаттығу. Бастапқы қалып дәл солай. Басты мойын бұлшықетін солға 4 рет, оңға 4 рет айналдырамыз. Жаттығуды сол жаққа айналдырудан бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жаттығуды аяқтаймыз. Келесі жаттығу. Арнайы спорттық тұрыс дейді. Екі аяқты қосып тұрамыз, екі қол жанында. Иықты алдыға 4 рет айналдырамыз, жоғары көтеріліп, артқа 4 рет айналдырамыз. Иықты толық ашып жазамыз. Жаттығуды алдыға баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Аяқтаймыз. Келесі жаттығу. Аяқ иық мөлшерінде, екі қол иықта. Қолды иықтан 4 рет алдыға айналдырамыз, 4 рет артқа айналдырамыз. Жаттығуды алдыға баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Аяқтаймыз. Келесі жаттығу. Бастапқы қалып дәл солай. Аяқ иық мөлшерінде, оң қол жоғарыда. 1, 2, қолды артқа сермейміз. 3, 4, қолды ауыстырып сермейміз. Бастапқы қалып қабылдаймыз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Аяқтаймыз. Ал енді келесі жаттығуға көшетін болсақ, аяқ иық мөлшерінде, екі қол кеуде алдында бүгулі. 1, 2 артқа сермейміз. 3, 4 сол жаққа қолды жазып сермейміз. 5, 6 бастапқыдай.
7, 8, оң жаққа қолды жазып сермейміз. Бастап қалып қабылдаймыз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, аяқтаймыз. Келесі жаттығу. Аяқ иық мөлшерінде, сол қол белде, оң қол жоғарыда. 1, 2, 3, сол жаққа еңкейміз, 4, бастап қалыпқа көшеміз. Келесі 3, 4 саны келесі жаққа жасаймыз. Бастап қалып қабылдаймыз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, жаттығуды аяқтаймыз. Келесі жаттығу дәл солай. Бастап қалып, екі қол белде, аяқ иық мөлшерінде, белді солға 4 рет айналдырамыз, және де оңға 4 рет айналдырамыз. Жаттығуды сол жақтан бастаймыз, бастап қалып қабылдаймыз. Жаттығуды сол жаққа баста. 1, 2, 3, 4, келесі жақ. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, аяқтаймыз. Келесі жаттығу дәл солай. Тек қана денемізді толық айналдырамыз. Екі қолды кеуде алдына ұстауға болады. Жаттығуды сол жақтан бастаймыз. 1, 2, 3, 4, келесі жаққа. 1, 2, 3, 4, келесі жақ. 1, 2, 3, 4, келесі жақ. 1, 2, 3, жаттығуды аяқтаймыз. Келесі жаттығу. Екі қол белде, аяқ иық мөлшерінен сәл алшақ. 1, сол аяққа еңкейеміз, 2, ортаға, 3, оң аяққа, 4, бастап қалыпқа қабылдаймыз. Ал бастап қалып қабылдаймыз. Жаттығуды сол аяққа еңкеуден бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, жаттығуды аяқтаймыз. Келесі жаттығу. Бастап қалып дәл солай. 1, алдыға еңкейеміз, 2, бастап қалып келеміз, 3, артқа шалқаймыз, 4, бастап қалып келеміз. Бастап қалып қабылдаймыз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, жаттығуды аяқтаймыз. Келесі жаттығу. Келесі жаттығуымыз арнайы тұрыс спорттық. 1 дегенде 2 қол жоғары көтереміз, 2 алдыға еңкейеміз, 3 толық отырамыз, 4 бастап қалып. Бастап қалып қабылдаймыз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, жаттығуды аяқтаймыз. Келесі жаттығу дәл солай. Спорттық тұрыс бастап қалып. 1, артқа шалқаямыз, оң аяқты артқа қоямыз. 2, бастап қалып келеміз. 3, 4, дәл солай. Бастап қалып қабылдаймыз. Жаттығуды оң аяқтан бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1,
2, 3 жаттығуды аяқтаймыз. Келесі жаттығу 2 жақ жанға отырып тұру. Аяқты иық мөлшерінен сәл алшақ қоямыз. Алыстатып 1, 2, 3 оң аяққа отырамыз. 4 бастап қалыпқа келеміз. Келесі 4 саны келесі жаққа отырамыз. Бастап қалып қалдаймыз. Жаттығуды оң жаққа бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жаттығуды аяқтаймыз. Келесі жаттығу. Сол аяқты алдыға қоямыз. Оң аяқ арт жақта. Артқы аяқ тізеден бүгілмейді, түзу тұру керек. Серпіліс жаттығуы. 10 рет бір аяққа серпілеміз. Келесі ондықты келесі аяққа серпілеміз. Жаттығуды сол жақтан бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аяқты ауыстырған кезде асықпай ауыстыруымыз керек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ал енді келесі қозғалыс жаттығуларына көшеміз. Ал құрметті студенттер, енді бір сіздерге көрсететін тағы жаттығулар. Бұл айналымдағы жаттығулар алдындағыдай 5 жаттығу кіреді. Оның ішіне ең біріншісі тізені жоғары көтеріп жүру, екінші отжимание, жерге жатып денені көтеру, үшіншісі жаңағыдай бір аяқтан екінші аяққа отырып тұру, төртіншісі планка кіреді, планкаға жатамыз шынтаққа, және бесіншісі қос аяқтан жоғарыға секіру. Ал енді жаттығуымызды бастайық. Біріншісі тізені жоғары көтеріп жүру. Ол жаңағы әрбір жаттығуымызда 20 секунд жасап, 10 секунд демалып отырамыз. Жаттығуымызды бастайық. Хоп! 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 Хоп!
Внимание. Хоп. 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 1 minut demasi. Внимание. Хоп. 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 Хоп.
Хоп. Хоп. Хоп. 1 minut demals. Внимание. Хоп.